Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сиқырлы кілем. Мақсаты қайда, кімге, неге сұрағына жауап беріп үйрену. Ребята, тема сегодняшнего урока называется «Волшебный ковер». Сегодня научимся отвечать на вопрос «Куда?», «Кому?» и «Чему?». Бүгінгі өтетін жаңа сөздер: көне сарай, старый дворец, сиқырлы, волшебный, кірпіш, кирпич, кесене, мавзолей, ескерткіш, памятник. Жаңа сөздерді дәптерге жазып аламыз. Келесі жаңа сөздерді суреттер арқылы қайталау. Қайталаймыз. Сарай, ескерткіш, кесене, кирпич. Теперь, ребята, нужно с этими новыми словами составить словосочетание. Мысалы, сарай, көне сарай. Ескерткіш, жаңа ескерткіш. Кесене, үлкен кесене. Кірпіш, қызыл кірпіш. Теперь попробуйте самостоятельно составить словосочетание. Келесі есте сақта, яғни грамматика. Как я ранее говорила, мы сегодня научимся отвечать на вопрос «Қайда?», «Куда?», «Кімге?», «Кому?» и «Неге?», «Чему?». То есть научимся отвечать на вопросы дательного падежа. Чтобы ответить на эти вопросы, нам нужно к существительным добавить окончание либо «гаге», либо «қаке». «Гаге» мы добавляем, если слова заканчиваются на данную буквой. Мысалы, кімге? Ағаға, к брату. Кімге? Ініге, к младшему брату. «Қаке» мы добавляем, если слова заканчиваются на эти буквы. Мысалы, қайда? Қонаққа, в гости. Неге? Велосипедке, на велосипед. Еще имеет окончание на, не и ае. На, не, ае мы добавляем после притяжательных окончаний. Точнее, на не мы добавляем, если после существительного стоит притяжательное окончание третьего лица, то есть с. Мысалы, кімге? Анасына, то есть к его матери. Кімге? Інісіне, к его брату. Ае мы добавляем, если слова заканчиваются на притяжательное окончание первого и второго лица. Мысалы, кімге? Досыма, к моему другу. Қайда? Үйіңе, то есть к твоему дому. Понятно? Ребята, еще раз просмотрите правила, ознакомьтесь. Келесі екінші тапсырма. Напишите в слова соответствующий столбец. То есть первое слово бала, то есть сын. Какое окончание мы добавим? Если слово заканчивается на а, будет га либо ге. То есть бала, сын, балага, к сыну. Отвечает на вопрос кімге. Второе слово баласы, его сын. Мы добавляем окончание на и будет к его сыну. Отвечает на вопрос кімге. Вам нужно будет дальше так продолжить и написать его в тетради. Келесі үшінші тапсырма оқы. Здесь вам дан текст с помощью картинки. Давайте вместе прочитаем. Кілемім, көшеге тоқта деймін, қайда бара жатырмыз? Ковер, остановись здесь, куда мы летим?
Білмеймін, бір қалаға келе жатырмыз. Не знаю, приближаемся в город. Айтыңызшы, біз қай елге келдік? Скажите, это какая страна? Бұл сығанақ, Қазақстанға келдіңдер. Это город Сығанақ, вы в казахской земле. Қонақ үйге барайық. Пойдем в гостиницу. Өте көне қалаға келдік. Мы очень в старом городе. Бұл кілемге не болды? Неге ұшпайды? Апама барғым келеді. Что с этим ковром? Почему не летает? Хочу к маме. Жүр, базарға барайық. Кілемге ақыл кіретін шығар. Пошли на базар. Тем временем ковер, возможно, одумается. Мы поняли, что текст про сиқырлы кілем, то есть про волшебный ковер, да? Еще раз самостоятельно прочитайте. Келесі төртінші тапсырма. Вам нужно будет по тексту ответить на эти вопросы устно. Свои ответы высылайте учителю голосовым сообщением. Енді сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз.